Саламатсыңдар ма, оқушылар? 5-ші сынып қазақ тілі пәні бойынша сабағымызды бастайық. Сабақты жүргізетін мен Жанат Оразбайқызы Несіпбаева. Бөлім атауы адамның сырт келбеті мен мінез. Сабағымыздың тақырыбы бала абай. Сабағымыздың мақсаты оқылым стратегияларын қолдану, жалпы мазмұнын түсіну үшін оқу, нақты ақпаратты табу үшін оқу, тірек сөздер мен жетекші сұрақтар арқылы негізгі ойды анықтау. Балалар, бөліміміздің атауы адамның сырт келбеті мен мінезі деп аталатын болғандықтан, бүгін сабағымызды бастамас бұрын осы адамның сырт келбеті мен мінезі туралы өз ойымызды, көзқарасымызды білдірейік. Сіздерге қояр сұрағым: адамның сырт келбеті дегеніміз не? Адамның сырт келбеті дегеніміз оның бет әлпеті, шашының түсі, үстінде киген киімі, көзінің түсі. Мінез дегеніміз не? Мінез дегеніміз адамға берілетін қасиет. Мінез ол жақсы, жаман болып келеді. Мысалы, жақсы ол мінезі ашық болуы мүмкін, ал жаманы мінезі ашушаң, тез ашуланатын болып келеді. Енді сабағымызды жалғастырайық. Балалар, үйге сендерге алдын ала осы бүгінгі тақырып бойынша, яғни сан есімдер туралы біліп, танысып, оқып келіңдер деген тапсырмалар берілген болатын. Сол тапсырмаларды қаншалықты біліп, орындап келгендеріңді бүгін сабақта ортаға салайық. Сан есімдер дегеніміз не? Мысал келтіре аласыңдар ма? Сан есім дегеніміз заттың санын, мөлшерін, ретін білдіріп, қанша, нешінші сұрақтарына жауап беретін составы сан есім деп аталады. Балалар, сан есімдер құрамына қарай қаншаға бөлінеді? Сан есімдер құрамына қарай 2-ге бөлінеді. Дара сан есімдер, күрделі сан есімдер. Балалар, дара сан есімдер дегеніміз не? Мысал келтіріңіздер. Дара сан есімдер дегеніміз бір түбірден құралады. Мысалы, 10, 3, 1000, 100, ондаған, 8-ші. Күрделі сан есім дегеніміз не? Күрделі сан есімге мысал келтіріңдер. Күрделі сан есім дегеніміз екі яғни одан да көп сөздерде тіркесінен немесе қосарлануынан жасалған сан есімді күрделі сан есім дейміз. Мысалы, 150 мың, 1200, 550. Жарайсыңдар. Енді келесі тапсырманы орындайық. Екінші тапсырма. Берілгені мәтінді түсініп оқыңдар. Үзіндіге қандай тақырып қоюға болады? Тапсырмадағы дескриптор мәтінді түсініп оқиды, үзіндіге тақырып қояды. Берілген үзіндіге қойған тақырыбым бала абай. Өте тамаша, жарайсың. Келесі тапсырма 4-ші тапсырма. Оқылым мәтіннен сан есімдерді тауып, құрамына қарай ажыратыңдар. Тапсырма дескрипторы мәтіннен сан есімдерді табады, сан есімдерді құрамына қарай ажыратады. Дара сан есімдері 1, күрделі сан есімдері 13. Өте тамаша, жарайсың. Енді балалар, келесі тапсырмамыз 5-ші тапсырма. Сан есімдер қатысқан мақал мәтелдер жазып, құрамына қарай талдаңдар. Тапсырма дескрипторы сан есімдер қатысқан мақал мәтелдерді жазады, сан есімдерді құрамына қарай талдайды. Жеті қырлы бір сырлы. Бұл жерде дара сан есім 7 мен 1. Жарайсың. Балалар, келесі тапсырмамыз 6-ші тапсырма. Мәтінді негізге ала отырып, бала абайдың портретін өз сөздеріңмен кластер әдісі бойынша топтастырып жазыңдар. Тапсырма дескрипторы абайдың портретін негізге алады,
кластер әдісін топтастырып жазады. Абай зерек, абай ақылды, абай дана, абай 13-те. Жарайсың, керемет. Сабағымыздың соңында да келіп қалдық. Балалар, бүгінгі сабақтан, тақырыптан тапсырма орындау арқылы сан есімдер туралы ұғымды түсінгендеріңе сенемін. Және бала абай туралы біраз мағлұмат алды деп ойлаймын. Олай болса, бүгінгі сабақтан алған білімдеріңді, көзқарастарыңды, пікірлеріңді кері байланыс арқылы білдірейік. Егер саған сабақ ұнаса және тапсырманың барлығын сәтті орындаған болсаң, желкенді жасыл түске боя. Егер сен сабақта белгілі бір қиындықты кездестірген болсаң, желкенді сары түске боя. Ал егер де сабақ барысында тапсырмаларды орындау қиын болып, мұғалімнің көмегі қажет болса, желкенді қызыл түске боя.